Сыр театры Түркия төрінде өнер көрсетті. Нартай Бекжанов атындағы Қазақ академиялық музыкалық драма театрының ұжымы Түркия астанасы Анкара қаласында Ақ ләйлік драмасын сахналады. Халықаралық Түрксой ұйымының бас хатшысы Сұлтан Раевтің туындысын түрік жұртшылығы жылы қабылдап, әртістердің кәсіби қырын оң бағалады. Анадолы еліндегі өнер кеші турасында тілшіміз сабақтайды. Шын өнер тілге түрге бөлінбейді. Бұл ұғымның қалтайтылмағанына көпшілік осы кеште көз жеткізе түскендей. Мүлкіген мейірім мен қарттық қауқарсыздықты бейнелейтін психологиялық драма бастан аяқ қазақ тілінде сахналанды. Дегенмен түрік жұртшылығы тілдік кедергіні байқай қойған жоқ. Шығармаға елтіп, көз жасына ерік бергендері де болды. Ал қойылым соңында барлығы тік тұрып қошемет көрсетті. Халықаралық Түрксой ұйымының бас хатшысы Сұлтан Раевтың бұл шығармасында адамгершіліктің аласарғаны ашып суреттеледі. Спектакль желісі жетім қыздың қиын тағдыры арқылы өрбейді. Науқас әжесімен арадағы диалогқа негізделген қойылым қоғамдағы ащы шындықты бейнелей отырып көрерменге ой салды. Түрік дүниесіне бүтін шейлер іздеймін мен. Қойылым көңілімізден шықты. Әртістердің кәсіби шеберліктері жоғары екен. Сондықтан қазақ тіліндегі барлық сөздерді түсіндік. Нағыз бүгінгі қоғамдағы өзекті мәселені көрсете білді. Түрік топырағындағы тамаша кештің өтуіне Түрксой халықаралық ұйым мен облыс әкімдігі ұйытқы болды. Айта кетерлігі, театр труппасы өнер сапары барысында Түркияның тарихи орындары мен туристік аймақтарын тамашалады. Ал өзге мемлекетте ел мерейін асқақтатқан сыр мақтаныштарын жұртшылық әуежайдан ықыласпен күтіп алды. Қазір енді Түрксой ұйымы бүкіл осы түрік халықтарының ортақ құндылықтарын насихаттайтын ұйымға айналды ғой. Оның ішінде енді салт-дәстүр де бар, театр өнері де бар, би өнері де бар. Анкарада болған соң осы біздің Ақ ләйлік психологиялық драмасы, бұның тақырыбы да бір мемлекетпен, бір елмен шектелетін тақырып емес. Қазір жалпы осы кездегі адамзат басындағы үлкен тақырыптарды қозғайтын шығарма. Сондықтан біздің театрдың әртістердің өнеріне, театрдың осы ерекше бір көрсеткен осы туындысына біз кеткенше айтып рахмет айтты сол жерде көрген сіздердің барлығы. Біздің спектаклімізді түсініп, ұғынып, соның мағынасына, мәніне, оның идеясына деген сияқты. Соны Түрксойдың жаңағы басшысының орынбасары енді сол айтып, шын мәніндегі бүкіл интеллигенция, сол жердегі зиялы қауым адам кісілердің, келген адамдардың ойларын сол кісі жеткізді жан жақты. Біз енді риза болдық. Осылайша қастерлі өнердің байрағын биіктеткен өнер ұжымы туған жерге зор құрметпен оралды. Елжас Әбділда, Талғат Әлменов, Тархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.